Келесі дәрісіміздің тақырыбы Ілияс Жансүгіровтің лирикалық туындылары. Жоспарымыз оқу білімге шақырған өлеңдері, әлеумет пен қоғам ісіне белсене араласуға шақырған өлеңдері, пейзаждық өлеңдері. Әдебиеттеріміз Тұрсын Сыдықовтың Ілияс Жансүгіров 21-ші ғасыр көзімен, Ілияс Жансүгіров және дәстүр жалғастығы зерттеулер еңбегі, Мұратбек Иманғазиновтың Ілияс қара сөз шебері оқу құралы, одан кейін Ілияс тану оқу құралы. Әділда Тәжібаев, біздің байқауымызша Ілияс Жансүгіров лирикалары үш басқышқа бөлінеді. Әрине шартты түрде. Бірінші басқыш – Ілиястың әлі өзін таппаған өзгелерге көбірек ұқсайтын тұсы. Екінші басқыш – Ілиястың өзін өзі таба бастаған, бірақ ақындық мәдениеті жетіспегендіктен өлеңдерінің әрі шұбалаң, әрі шұбар тұсы. Үшінші басқыш – Ілиястың жас жағынан да, өнерлік жағынан да толыққан өлеңнің түрі мен мазмұнын келістіре тауып, лирикалық жырларына эпикалық қуат берген тұсы. Оқу білімге шақырған өлеңдері «Жаңылғаным», «Талғамалар», «Маңым», «Жыбырлақ», «Замандасқа», «Өнергімтіл, өнерді біл, замандас», «Қамдан жатпа, заманыңнан хабарлас», «Ынта салсаң, білім туын қолғалсаң, теңдік тер, ешкім күйе жағалмас». Әлеумет пен қоғам ісіне белсене араласуға шақыратын өлеңдері «Жастар ұраны», «Тілек», «Жанартау», «Жастар», «Саналы жастарға», «Баласынан анасына хат» және тағы басқа. Ақын өлеңдерінің тақырыптық жағынан жүйелейтін болсақ, туған жерге арналған өлеңдері бар, өнер тақырыбына арналған өлеңдері бар, махаббат тақырыбына арналған өлеңдері бар, көңіл күй лирикалары, философиялық лирикалары, этнографиялық лирикалары, сын сықақ өлеңдері. Ілияс поэзиясындағы мөлдір арнаның бірі оның пейзаждық лирикасы. Мысалы, «Желді қарағай» өлеңінде 1925 жылы жазылған, былай дейді. «Жайлауым желді қарағай, жайлауынды елі жарасқан, жанымда жайлау жағалай, жанса қалай жағашпан» дейді. Пейзаждық өлеңдеріне «Ағынды менің ақ суым», «Ақшам», «Болт», «Желді күн», «Жазғы таң», «Жауында», «Жел», «Тас», «Көз», «Қыз», «Жетісу суреттері» және тағы басқа өлеңдері кіреді. Ақындық жолына түсіне түрткі болған дарының ішкі талант құбылыс қасиетін ашқан, әсемдік әлеміне жетелеген жетісу табиғатымен өзінің туып өскен жерінің сұлулығы. Боранда өлеңін қараңыздар. Қарлатып қатты боран қарпылдап тұр, үскірік аяз қызыл шартылдап тұр, қойығып басын қоршап ыққа тығып, көміліп қалың қарға қарқындап тұр. Бұл өлеңін оқитын болсақ, көк мұнарлы белбеуін алып тау белбуына сәлем беріп бұлт керуен таңда тауға жығыла деп көз алдымызға тұтастай бір суретті алып келеді. Келесі бір ақшам өлеңінде қабағын түйіп қоңыр көз қарағай қайың қалтырап талдаңырап әнші қыз таста суыр тантырап. Жауын өлеңінен көк шатырлап жел шарпып жайлар түсті жайнақтап қап қара сұр мұнар ғып бұлт аспанда ойнақтап деп Ілияс әрбір өлеңінде өзінің айналасындағы табиғаттың әр түрлі құбылыстарын үлкен сүрелікпен суреттейді. Күн шыққанда өлеңді қарасаңыздар желі желпіп желегін жердегі бәйшешегін күлдіре сұлу күн шықты дейді. Ал қыс өлеңінде олай дейді қыс, қар, мұз, қырау, қылау жерді көміп, бұлт бүркеп, тұман төніп, басын шөгіп, жер көкті аяз бүркіп, бұлт шалқалап, бұрқ сарпып, борандатып, шашып төгіп деп, яғни табиғатты кейіптеу арқылы жанды суретке айналдырады. Қарағай қалың отыр қарсы бетте, қарашы қалимамен бесенбекке, теңселіп тебісіп тұр алды бақан, байлабап отын жыбын әлпен шекке. Айналған аспанында алғыр бүркіт, қатындар күрпілдетіп піскен іркіт, әуені анда-санда бұлты торлап, жайлауды шомылдырар жұрпар бүркіп.
деп сол кездегі қазақ қауымының әлеуметтік тұрмысын көрсетеді. 1926 жылы Күнгей өлеңін жазады. Күнгей таудың күннің нұры түсетін бір беткейі. Осы бір әсем құбылысты автор ақындық үлкен сезіммен оқырманына жеткізе алған. Өлеңде эстетикалық қуат басым. Кәрі асқар мәңгі меңіреу ежелгі құз, томсарып жатыр әлі жамылып мұз, жел қуып қара тұман қақ жарылып асқарға шыға келді күліп бір қыз. Көз алдымызға тамаша картина тұтастай тұра қалады. Тыныш жатқан марғау табиғатқа жан бітті, қозғалысқа түсті. Бұл жерде желдің қара тұманды қуу мен қара тұманның қақ жарылып асқардан бір қыздың күліп шыға келуі тұтастай бейне. Сол бейнеліктің нәтижесінде табиғаттың тамаша суреті жан біткендей сұлулана құлпыра түседі. Әр сөз, әр тармақ өзара бір-біріне жарығын түсіріп, көркемдік эстетикалық қызмет атқарып тұр. Ешқандай әсірелеу жоқ. Тау арасында жасырынып тұрған әсем көрініс жарқ етіп сыртқа шықты. Отты көз ойнақтаған алмалбұрт бет, шыққанда қалып едік күн екен деп, жоқ күн емес халықтың жаңылғаны, бір сұлу күннің күні Күнгей еді. Табиғатты жандандыру күшінеді. Күнгей сұлу қыз бейнесінде алынып тұр. Осы әдісті Ілияс 1930 жылы жазған Байшешекпен безенген өлеңінде қайталайды. Қыр гүлі байшешекті қыз бейнесінде алады. Ақын табиғатқа еркелей үн қатып адамша сырласады. Өзінің шат көңілін табиғатты елжірей сүйген жүректің нұрлы сезімі арқылы білдіреді. Бұлбұлға өлеңін. Қараңыздар, көз алдымызда тұтастай сурет тұр. Сайрадың құйқылжытып, құбылжытып, тамсандым таңдайымның суын жүтіп, толқытып, толықсытып, емірентіп, қиқуға қызықтырдың қылдың ынтық деп. Ерікті алып, еш шығарып, екілентіп, көңілді көлбек детіп, ойды мұтылып, қанды қозғап, тамырды солқылдатып, көңіл мұңын жүректің лебін тінтіп. Ілиястың өлеңін шамырқанбай оқылмай мүмкін емес. Малда дыбыс, көлдесу, жерде зыл жоқ, маңайды манаурады мүлде мұтып, судың сылдыр тоғайдың дыбыры жоқ, басқаны қойдың әжім тақа құртып деп. Табиғаттың әсем бір күйін, бір тыныштыққа бөлінген, маужыраған бір күнін ақын осылайша шабыттана жырлайды. Шырқатып, шыңғырасың, шымырлатып, төмендеп түсіресің, сыбырлатып, мұңдымау, мұнау сенің мұңын ғой деп, мағанда әкелесің, қаңырлатып. Ілиясқа жас алғырт кезінде табиғаттың сұлу көрінісі ерекше әсер еткен. Табиғатқа іңкәрліктен туған балғын жырлары айналадағы тылсым сәтпен жарқыл қаққан өмір көріністерінен туса, кейінірек эпикалық шығармаларға батыл ауыз салады. Академик Рымғали Нұрғалиев «Арқау» атты монографиялық еңбегінде туған жерін, елінің тау тасын, өзен көлін беріле сүйген патриот ақын қоршаған ортаның ғажап сұлулығынан өз шабытына нұр алып, сан алуан бояулары буырқанған ғажап суреттер салды деп бағалайды.